Селен Седатқа нотариус бізді күтіп қалды. Налян қайда жүр? Мен оған хабарластым, ол қазір келе жатырмын деген. Келіп қалар деп тұрған кезде Музо келеді. Мына отырған қонақтар кім дейді? Седат: олар жай сақтандыру компаниясынан ғой. Музо: жоқ, олар нотариустен келген сияқты. Налян келіп: кешіріңдер, мен сәл кешігіп қалдым. Кәне, қайда қол қоюым керек? Музо барлығын бірден түсініп, сендерді өз кабинетімде күтемін деп кетіп қалады. Налян: түсінбедім, бір нәрсе болды ма? Барлығы жақсы дедім ғой, неге қайталап сұрай бересің деп Седат ұрсып тастайды. Налян Биллурдың кабинетіне келеді. Құрбым, сен қайда жүрсің? Көріспегелі көп болды ғой. Налян: Хайри мырза кетіп қалды. Ол енді ешқашан келмеймін деді, отбасылық жағдаймен бір жаққа кетіп қалды, ал мен оны уайымдап тұрмын. Биллур: басынан бастап айтшы, мен еш нәрсе түсінбедім. Ол Рафет мырзаға барып мен кетемін деп шешім қабылдады. Отбасылық жағдаймен деп айтты, бірақ артық еш нәрсе айтпады. Туылған күніңмен Биллур деп келеді. Налян: құрбым, кешірші мені, мен сенің туылған күніңді есімнен шығарыппын деп құшақтайды. Кәне, сенің туылған күніңді тек қана екеуміз ғана тойлайық, бір жерге барайық дейді. Менде қазір жиналыс, сосын барамыз дейді. Селен Музоға: сен де әкем сияқты бізден түсініктеме алайын дедің бе? Не керек екенін кәне тезірек айт. Музо: керісінше сен не қалайсың? Неге Налянның жерін алғың келді? Селен Седатқа: сен айттың ба? Жоқ, мен айтқан жоқпын. Мен саған еш нәрсе айтпа деп едім ғой деп ұрсады. Музо: кімнен білгенім маңызды емес. Неге оны Джавидке ұсындың? Жетер енді, Музо. Музо: сен осы жолды таңдадың ба? Селен Музоға қатты айтып, ренжітіп кетіп қалады. Селен: ант етемін, мен еш нәрсе айтпадым. Тек Налянмен келісім жайлы айттым. Селен: мен оны кім айтқанын білемін. Кім? Джавид көке айтты. Кешіріңіздер, түстен кейін жалғастырамыз, қазір тамақтануға барсақ қайтеді. Седат Налянға хабарласады. Сен түстен кейін кел. Жоқ, мен бара алмаймын, бүгін Биллурдың туылған күні, соған баруым керек. Қымбаттым, олар бізді күтіп отыр. Селен де ашулы. Оған менің не қатысым бар? Мен қол қоюға келістім. Ендеше ертең оларды шақырайын. Налян ашуланып телефонды қойып қояды. Налян Хайриге қоңырау шалады, бірақ ол алмайды. Оның достары: сен шынымен де кеткелі жатырсың ба? Иә, енді менің Стамбулдағы өмірім бітті. Билет алдым, бүгін кешке кетемін, таңертең ауылда боламын. Сендер осы үйде тұра берсеңдер болады дейді. Налян Биллурмен ресторанға келеді. Бүгін тек сен жайлы әңгіме айтайық. Жоқ, құрбым, сен Хайриге хабарласшы. Оның отбасына не болғанын біл де алаңдамай отыр. Мен оған хабарластым, бірақ ол көтермеді. Биллур: шынымен де жағдай нашар сияқты. Налян: енді не істерімді білмеймін. Тек адамгершілік танытып не болғанын білгім келген еді. Биллур: адамгершілік, мен оған сенбеймін. Бар болғаны жүргізушіңе сонша алаңдадың. Жоқ, Биллур, олай емес, одан да қарашы саған сыйлығымды. Налян: қандай әдемі еді, көп рахмет. Налян: бір нәрсе айтайын ба, сен тіпті менің туылған күнімді ұмытып кеттің. Мен оған ренжіп тұрған жоқпын. Тек Хайри сен үшін басқалар сияқты емес дейді. Сен нотариусты қайтарып жібердің бе? Налян: менің шаруаларым бар, Биллурдың туылған күні деді. Туылған күні осындай кезде ме? Оның басы дұрыс жасамайды. Түнді Фарида ханым соңғы кездері өзін бір түрлі ұстап жүр. Не болып қалыпты? Білмеймін, ол заттарын жинап жатыр дейді. Рафет келіп қалып: біздің оңаша сөйлесуіміз керек, маңызды әңгіме бар. Кім жайлы? Мені қорқытпашы. Жоқ, тыныштал, алдымен отыр. Бұл әңгімеміз сені қатты ашуландырады. Әр адамның өзінің өткен оқиғасы болады, қателіктері болады. Рафет: не айтқың келеді? Сен айтам дегенше менің жүрегім ұстап қалатын болды. Біз Пераның қолын сұрап баруымыз керек. Сен не айтып тұрсың? Осы ма айтқың келгелі? Жоқ, бұл емес. Первин бар ғой, сол менің бұрынғы қалыңдығым. Бірақ ең алдымен біл, сен ғана менің махаббатымсың, ал ол менің өткенім. Фарида ханым, сіз шынымен кеткелі жатырсыз ба? Мүмкін әлі де ойланарсыз. Жоқ, мен шынымен де кетемін. Кім біледі оның ойында не бар екенін? Ол біздің үйімізге келіп күліп кетті. Рафет анандай, мынандай деп айтып кеткен еді. Сендер мені ақымақ санайсыңдар ма? Мен саған оны айтуға қорықтым. Сенің ренжитініңді білдім, сондықтан айтпаған едім. Мен өміріммен ант етемін. Первин сенен бұрын болған оқиға. Біздің сүйікті баламыз, оның қызы Пераға ғашық болып қалды. Гүлжихан, сен мен үшін қымбат адамсың. Бірақ баламыздың бақытынан басқа еш нәрсе жоқ. Өзің шеш, Рафет, мені араластырма деп кетіп қалады. Тако, Хайри мырза келді ме? Жоқ, келмеді. Рафет мырзамен сөйлесуім керек. Бірақ ол өте шаршаңға көрінеді. Рафет мырза, сізбен сөйлесуіме бола ма? Уақытыңыз бөле аласыз ба? Иә, әрине, кел қызым. Мен сізге алаңдап келдім. Бәрі жақсы ма? Иә, жақсы. Мүмкін менімен сөйлесерсіз? Жоқ, бәрі дұрыс қызым. Әке, Хайри неге кетті? Отбасылық жағдаймен деді. Оған көмектесемін деген едім, бірақ сонда да ол кетіп қалды дейді. Седат жаңаға хабарласады. Сен дәрігерге бардың ба? Жоқ, мен бүгін өте шаршаңғымын. Бүгін барсам да, ертең барсам да не асығыстық? Жоқ, айтпағым, менің білуімше бірнеше уақыттардан соң түсік жасатуға болмайды екен. Мүмкін ауруханаға сенімен бірге барармын. Сен маған сенбейсің бе? Жоқ, тек қолдау білдірейін дегенім ғой.
бүгін кешке қалай да болсын кел деп тұтқаны қойып қояды. Налян апасының бөлмесіне келіп, сен кеткелі жатырсың ба? Иә, мен кеткелі жатырмын, бірақ үйге емес, алысқа кетемін. Налян сенің шешіміңді құрметтеймін деп кетіп қалады. Селенге Жаннаның жүкті екенін айтады. Селен ашуланып, сенің есің дұрыс па? Біз саған онымен кездеспе деген едік қой, сен әлі кездесіп жүрсің бе? Жанна түсік тастаймын деп айтты. Сен соған сеніп қалдың ба? Олай емес болсашы, ол саған өтірік айтсашы. Жоқ, ол маған уәде берді. Бүгін ол маған кешке қалай да болсын кел деді. Сен маған көмектесші. Әкеме бір сылтау айтып кетуім керек. Келмесем ол бұндай жағдайда ол барлығын айтып қоямын деді. Селен жарайды, бір нәрсе ұйымдастырармыз дейді. Левент бармай ма? Жоқ, оның бір жұмыстары шығып қалыпты. Дүнде Гүлжихан ханым да бармайды дейді. Рафет ашуланады. Седатқа Жанна саған қонақ үйдің мекен-жайын жіберемін деп хабарлама жазып жібереді. Седат Жаннаға мен баруға тырысамын деп хабарлама жазады. Жанна оған хабарласып, ешқандай сылтауыңды естімеймін, бүгін келесің дейді. Селен келіп қалады. Жанна маған мекен-жайды жіберіпті. Селен, әкем барда, қазір сен маған хабарласасың. Сосын мен бір жұмыс шыққандай шұғыл сені жіберемін. Түсіндің бе? Тек бүлдіріп алма. Жарайды, түсіндім. Көп рахмет Селен. Жақсылығыңды ұмытпаймын. Налянға қайтсең де қол қойдыратын бол дейді. Әке, кешіріңіз, мен бара алмаймын, апамның қасында боламын дейді. Иә, әрине, бұндай жағдайда анаңның қасында бол. Селен Седатқа белгі береді. Селен телефонды алып, не, сендер осындай уақытта бізді мазалап тұрсыңдар ма? Мен енді қайтып барамын. Жарайды, бір амалын табамын деп телефонды қойып қояды. Рафет, не болып қалды? Әке, бір маңызды құжатқа қол қоюды ұмытып кетіппін. Менің орныма Седат барса болады. Рафет, жарайды, онда Седат бара берсін дейді. Сен шынымен де үйден кеткелі жатырсың ба? Иә, үйден кеткелі жатырмын. Налян қоштасайын деп құшақтап жатқан кезде, оны итеріп, мен өтірік нәрсені ұнатпаймын. Сен мені іздемесең де болады. Тіпті жерлеу рәсіміме де келмей-ақ қой. Налян артынан жылап қалады. Пера қатты мұңайып уайымдап тұрады. Первин, сен неге уайымдап тұрсың? Шын тұрмысқа шыққалы жатқан жоқсың ғой. Апа, қазір олар келгенде артық әңгіме айтпашы. Мен қай кезде не айту керек екенін білемін. О, Джавид мырза, сізді көргеніме қуаныштымын. Первин, ас үй қайда? Бір топ жігіттер сыйлықтарды алып кіріп кетеді. Гүлжихан ханым жоқ па? Жоқ, ол ауырып қалды, келе алмайды. Сонда ол бүгін келмей ме? Жоқ, келмейді дейді. Налян жалғыз өзі үйде қалып өзін жалғызсырап өзімен өзі сөйлесіп отырады. Ал Седат болса Жаннаға тәттілерін әкеп, мен баламды алдырғым келмей қалды ғой. Седат, жоқ, олай болмайды. Седат, мен жай әзілдеп жатырмын дейді. Сонда түсік жасау үшін ғана осылардың барлығын әкеліп жатсың ба? Жоқ, қымбаттым, мен сені жақсы көремін. Бірақ түсік жасағаның жақсы. Мен тек сенің денсаулығың үшін ғана уайымдаймын. Мен қазір Налянға хабарласайын. Менің көзімше хабарласасың ба? Ол күдіктенбес үшін хабарласамын дейді. Қымбаттым, сенде барлығы жақсы ма? Сен жылағансың ба? Егер бір жағдай болса айт, мен дереу барамын. Жоқ, қажет емес, менде барлығы жақсы. Сенің жұмысың бітті ме? Әлде тағы да жер мәселесін есіме салу үшін хабарласып тұрсың ба? Седат Жаннаға, сені сағынып қалдым, сені сүйсем бола ма дейді. Екеуі ұялмай бірге уақыт өткізеді.